Ұлттық арнада. Ашық алаң. Студияда. Мақсат Толықбай. Ауруханада орын жоқ. Науқастар дәлізде жатып ем алуға мәжбүр. Ресейдегі дәл қазіргі жағдай осындай. Біздің елде де коронавирус жұқтырғандардың саны күннен күнге артып барады. Осыған байланысты өңірлер қандай қосымша шектеулер енгізіп жатыр? Айтпақшы, маскаға шектік баға енгізілді. Бүгіннен бастап оның құны қанша? Ашық алаңда айтайық. Армысыздар. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, төменде көрсетілген телефон нөміріне хабарласыңыздар. Не болмаса, WhatsApp әлеуметтік желісіне жазсаңыздар болады. Тақырыпқа ой қосайық, қатысалсайық. Құрметті спикерлер, қош келдіңіздер дейміз. Енді мына ақштағы Еуропада болып жатқан жағдайды көріп отырсыздар ғой, сұмдық. Ақштың өзінде соңғы бір күнде 125 мың адамнан коронавирус анықталыпты. Бұл өзі пандемия басталған шақпен есептейтін болсақ, рекордтық көрсеткіш деп айтуға болады. 11 мың адам жансақтау бөлімінде жатыр. Еуропадағы міне жағдайда қиын. Экранға беріп отырмыз ғой. Италия бар, Британия бірнеше елде локдаун жарияланды. Бір күнде жұқтырғандардың саны 60 мыңнан асқан. Енді ақш пен Еуропаны айтпаған күннің өзінде көрші Ресейдегі ахуалда қиын. Бір тәуліктің өзінде 20 500 адамнан анықталған. Қазір Ресейдің қай өңіріне бармасаңыз ауруханада орын жоқ. Тура біздегі бірінші толқындағыдай. Спорт залдарда қазір қосымша жатын орындар дайындап жатыр. Беріңіздерші экранға. Бүгін әлеуметтік желіден видеолар да шығып жатыр ғой, әртүрлі. Вот вторая медсанчасть. Палатах места нету. Больные лежат вот так в коридорах. Енді мына ақштағы ғалымдардың айтуы бойынша халықтың 60 пайызы мына коронавируспен ауырып шығатын болса, ұжымдық иммунитет қалыптасады, COVID-19-ды жеңуге сәлде болса мүмкіндік туады дейді. Мамандардың осы бір пікірмен қаншалықты келісесіздер? Мына ұжымдық иммунитет COVID-19-ға тосқауыл бола ала ма? Әрине, бұл жерде Америка ғалымдары айтқан нәрсемен қосыламын. Ұжымдық иммунитет дегеніміз не? Ең біріншіден, мысалға бір ұжымда бірнеше адам топтасатын болса, ол жерге бірнеше фактор әсер етеді. Яғни, бұл жерде физиологиялық және психологиялық факторлардың және сыртқы ішкі ортаның факторлары. Егер де сіз өзіңізде бізге көп жағдайда, егер ұжымдағы бір адамда қандай да бір қазір өздеріңіз білесіздер, қараша айына байланысты ОРВИ симптомдары да өте көп. Бір қасындағы ұжымдасыңыз. Осындай вирусты маусым ғой қазір, қараша жерде. Бір ұжымдас кісі ауырып отыратын болса, психологиясы әлсіз адам, күнделікті жаңалықтардан коронавирус естіп жүрген адам, қасындағы адамнан сол белгіні іздей бастайды. Егер де ана кісіден сол белгінің біреуін естіп, психологиясы әлсіздеу адам бар болса, үйіне барып, қазір бүгінгі ауа райын білесіздер, осындай салқын ауа райда жеңіл киініп, өзі суықтап қалатын болса, онда ол коронавирус болмауы мүмкін, бірақ коронавирусы өзінің бойына психосоматикамен сіңдіре бастайды. Яғни адам ойлайды, мен коронавируспын деген сайын, оның тәбеті төмендей бастайды, және уайымға берілген екен адам не істейді? Оның күйзеліске түседі. Осы уақытта адамда иммунитет төмендей бастайды. Олдан кейін ол коронавирус болмаса да, ол ауыр түрде ОРВИ өтуі мүмкін. Ал егер осы кезде ұжымда бір адамның психологиясы немесе физиологиялық жағы өте жақсы болатын болса, онда бір-бірін сендіре алатын болса, біз қазір коронавируспен өмір сүріп жатырмыз. Сіздер бастапқыдағыдай кездегідей емес, біз коронавирус қалыпты өмірімізге енді. Ешқайда кеткен жоқ, әрине, барлығымыз бар. Біз оны жеңіп жатырмыз. Бұған дәлелдің өзі қазіргі таңдағы бізде енді күннен күнге әрине баста тұрақталған еді, енді көбейіп жатыр ғой. Бірақ олдан қорықпауымыз керек. Ең бастысы салауатты өмір салтын ұстана тұра, өзіміздің психологиялық, физикалық денсаулығымызды нығайту керекпіз. Сонда бізде ешқандай аурудан қорықпаймыз. Демек, Гүлбала ханым, мысалы үшін мен коронавируспен ауырып шықтым, енді маған жұқпайды деп бейғам жүре беруге де болмайды шығар? Қалай жүруге болмайды. Міндетті түрде иммунитетті көтеру керек. Иммунитетті тек дұрыс тамақтанумен ғана көтермейміз. Міндетті түрде күнделікті 30 минут кемінде жаттығу жасау арқылы да. Жаттығуға міндетті түрде. Қазір көп адамдар үйде отыр, үйде онлайн жұмыс жасап отыр. Сол себепті көбісі отырып жұмыс жасағандықтан сәл болсын тұрып, қимылдап жүріп, таза ауамен
демалып, және де сол бөлмені залалсыздандырып отыратын болса, онда жаңағы вирустың жұқпауына әлде қайда көп сенімдікпен айта аламыз. Жұқпайды деп. Оралбай мырза, ұжымдық иммунитет дейміз. Әй, осы бір қазақстандықтың көпшілігі бірінші толқында ауырып кеткен жоқ па? Енді бұл күтпеген жағдай болды. Ол бастауы жаңағыдай кенеттен келіп басталып, біздер даяр болған жоқ адамдар. Енді қазір басына түскеннен кейін өзі біреулердің туысы, біреудің әйелі, біреудің өзі, біреудің баласы ауырғаннан кейін жаңа-жаңа бет бұрып, әй, шынына да осылай екен ғой деп келе жатыр адамдар. Менің ойымша, олар мен 50 жылда жұмыс істеген өтілімде, соның ішінде мен бірінші рет осындай жағдайға тап келіп тұрмын. 70-ші жылдары, ұмытпасам, біздер 6-шы курс оқып жүргенде Алматыда грипптен кейін малниносный форма менингита дейтін шықты. Бір түнде кешке қарай температурасы көтеріліп, таңертең студент жастар жұмыс сабағына бармай қалып, содан тексерген кезде өлім жітім болды. 6-шы, 5-ші курстың студенттерін түгеліменен жұмыстан, сабағымыздан алып, неге общежитие Алматының бүтін техникум ба, сол кездегі университет па, барлығын жаңа жатақханасында біздер сонда кезекші болып, сәл ғана температурасы көтерілгендерді изоляторға жатқызып, қатты көтерілгендерін скорыменен, жаңа жедел жәрдемменен алып барып тұрып, солай басты. Сосын анау столовыйды, асханаларда, бізде мүмкін біздермен оқығандар білетін шығар, неге мынандай табаққа пиязды турап қойып, соныменен біздер қасында нан тұрады, соныменен жаңа иммунитетімізді көтереміз деп. Енді ұжымдық иммунитет дегенде, айталым, бізде тән иммунитеті өзімізде ішкен тамағымыз, өзіміздің қимылымыз, жаңа жүрген физкультура, спорт дейміз. Енді ұжымдық иммунитет деген көпшілік ауырып шығу керек дегенге саяды ғой бұл жерде. Енді ауырып шыққаннан кейін қазір шығып жатыр, ауырғандардың өзі ауырыпты деген. Бірақ мына енді ол дұрыс па, дұрыс емес па, ол жағын айта алмаймын, бірақ солар да ауырып жатыр дейді. Бұл бір белгісіз жау болып тұр біздер үшін. Алдын ала кесіп айту мүмкін емес. Қазір мен әлгі бастапқы кезінде біздің министерствоның адамдары да пәленше ауруы мүмкін деді. 30 мың деді ма, әлі 3 мың да ауруы мүмкін дегенде, мен өзім интернетте отырам, жаңа жылан жұмыртқасын неше түрлі адамдар жазып жатты. Олай болу мүмкін емес деп. Көрдіңіз ғой, жүз байланбайымынан асып кетті ғой қазір. Қазір бұл әлемді жаулап жатқан. Жаңғыз бізде емес. Сосын бұны жеңетін жағдайға алып келетін. Біздің бір үш жауымыз, екі жауымыз, мына коронавирустан кейінгі тағы бір жауымыз коррупция, сосын келіп тұрып надандық. Мен әлі күнге дейін тыңдаймын. Надандық дегенде нені айтып отырсыз енді? Сенбеу. Ол болуы мүмкін емес, мен намаз оқиым, ол қалай маған жұғады. Мысалы, мен Алланың өзі. Яғни сенбейтіндер әлі де бар дейсіз ғой. Әлі, мен әлі күнге дейін автобуста кетірғанда. Бірінші толқыннан кейін көз жеткен шығар енді жақындардан. Қаншама танымал адамдар кетіп қалып жатса. Бір әйел отыр, ана жүргізуші автобуста айтып жатыр. Қазір мені штрафовать етеді. Ана маскаларыңды киіп отырыңдар, ең болмаса ол жерін. Сазарып отырған бір өзіміздің қазақтың әйелі, сазарып отырып жаңағы тәке киген жоқ. Қасындағы естімей отыр ма деп былай айтып еді. Мына маскаңызды киіңіз деп жатыр саған деп. Вспышка гнева дейді орыстар. Кәдімгі осы сен неге үйіңнен шығасың, қорқатын болсаң, үйіңде неге отырмайсың, болмаған жұқпайды. Яғни сенбеушілік бар дейсіз. Қазір бұл тақырыпқа жеке келеміз. Жан ахан, мысалы үшін вакцина табылғанның өзінде де жылда біз енді тұмау тіркеледі ғой, байланбай мың адам ауырып шығады. Бұл коронавирусты өмір бақи арамызда яғни қалады деген сөз ғой. Енді әлі вирустың бір түрі ретінде қазіргі кезде әлі бұл до конца қалай зерттеліп бітпеген вирус, сондықтан қазіргі кезде айтуға болмайды. Ол міне ертең бітеді және бірсі күні бітеді или келесі жылы бітеді деп айта алмаймыз. Но күнделікті қазір тіркелуде, әлі де тіркелуде. Міне 1 қазаннан бастап қазір қайтадан көбейіп жатыр. Мысалы жазда
60-70 адамнан анықталса, қазір өзі 500-ге дейін кетіп қалды қазір. 494, иә. Иә, қазір күніне осы Нұрсұлтан қаласы бойынша егер де алсақ, аптасына егер де 1-ші қазан, 1-ші апталықта 49 50 болса, қазір 247 бір аптада сондай тіркеліп жатыр. Бұл немен байланысты деп ойлайсыз өзіңіз? Енді жаңағы эпидемиологиялық маусым, оның үстіне енді ауырмаған адамдар қайтадан ауырып жатыр. Өйткені қайталаған түрлері жоқ. Қазіргі күнде біз күнделікті статистика жүріп жатыр. Ауырып шыққан адамдардан әлі қайтадан жоқ. Біздің қалада әлі тіркелген жоқ. Басқа қалаларда естідік тіркелді деп. Жақсы. Гүлбала ханым, не айтқыңыз келді жаңа? Қазіргі біздің ауа райына байланысты, күннің суытуына байланысты көп адамдар тұмау ауруымен ауырып жатыр. Соны да кей адамдар осы коронавирус деп ойлап қалып жатыр. Сол жағынан да қорқыныш бар адамдарда. Сол қорқыныш болғандықтан олар алдын ала хабарласып, жаңағы бірден алдын алайық деп сондай ниетпен хабарласып жатыр көп адамдар. Емделмесең тұмаудың өзінен де өліп кетуге болады ғой. Иә, қазіргі уақытта егер мүмкіншілік болып жатса, әрине ешқандай қарсылық болмаса, осы тұмаудан вакцина алса болады, егер мүмкіншілік болып жатса. Кей адамдарға мысалы осы вакцина осы кәдімгідей дәріханаларда, дәріхана емес, емханаларда тегін егіледі. Ол балалар жаңағы 18 жасқа толғанша балалар. Тұмаудың вакцинасы айтылды ғой. Иә, тегін егіледі. Және де созылмалы аурулары бар адамдарға, қарттарға тегін егіледі. Жүкті әйелдер 2-ші және 3-ші триместрда тегін егіледі. Неге қолданбасқа, егер мүмкіндік болып жатса, ешқандай қарсы жаңағы диагноз болмаса, мүмкіндігінше осылай вакцинаны алып, өзін қорғау керек. Жақсы, енді Қазақстандағы жағдайға келейікші. Қазір дәл қазір бізде коронавирус бойынша емделіп жатқан адамдардың саны 6601 адам дейді. Олардың арасында 397-сі бала екен. Өкінішке қарай 188 адамның жағдайы ауыр. Қазір жансақтау бөлімінде жатқан болуы мүмкін. Осыған байланысты жер-жерде мына карантиндік шектеу талаптары да күшейтіліп жатыр. Біз көріп отырған көрерменге оқып берейін. Міне, 9 қарашадан түнгі сағат 12:00-ден бастап Ақмола облысы бойынша, облыс ішінде транзиттік жолаушылар темір жол құрамын тоқтатуға тыйым салынды. Діни нысандардың, театрлардың, кинотеатрлардың және мәдениет нысандардың жұмысы тоқтатылды дейді. Қостанай облысы бойынша жүк көлігімен жолаушыларға Қостанай облысына ПТР анықтамасыз кіруге тыйым салынды. Тұрғындардың қозғалысы 21:00-ден таңғы 6-ға дейін шектелді. Мемлекеттік органдар, квазимемлекеттік сектор қызметкерлерінің 80% қашықтан жұмыс режиміне көшірілді. Және Павлодар облысы бойынша күнделікті коронавирус жағдайы 10-нан асатын елді мекендерде санитарлық блок бекеттер орнатылды. Павлодар, Алматы аптасына бұрын 10 рейс болса, 5 рейске дейін қысқарыпты. Павлодар, Нұрсұлтан 3-тен 1 рейске дейін және Павлодар, Шымкент 2-ден 1-ге дейін әуе рейстері қысқартылды дейді. Жанна ханым, Нұрсұлтандағы жағдай қандай? Әзірге қосымша ешқандай шектеу жоқ па? Қазіргі таңда бізде жаңа айттым ғой, күніне 45-49 жағдайға дейін тіркеліп жатыр. Ол біздің қазіргі жағдайда стационарларға жаңдай орындар бар. Амбулатория, поликлиникалар емдеу шараларын жасап жатыр. Ондай қатаң нандай режимға көшуге әлі де ондай. Әзірге орын, дәрігер, дәрі жеткілікті дейсіз. Бәрі жеткілікті, иә. Және Павлодарды айтып қалдым ғой, тікелей эфирді пайдаланып, біз қазір Павлодар облысының бас санитар дәрігері Батырбек Төлеубекұлы Әлиев мырзамен тікелей эфирге қосыңыздаршы бізді. Батырбек мырза, қайырлы кеш, дауысым естіліп тұр ма? Алло, саламатсыз ба? Иә, қайырлы кеш дейміз, тікелей эфирдесіз. Дәл қазір енді ахуалдарға қарап, осы коронавирустың екінші толқыны басталды деп айта аламыз ба? Айтуы мүмкін, бірақ біз қазіргі таңда Павлодар облысында 4688 жағдай тіркелді. Оның ішінде 3198 жағдай немесе 68.2% Павлодар қаласына келеді. Өткен тәулікте КВИ-ның 61 жағдайы тіркелді. 61 жағдай бір тәулікте, иә? Иә. Оның ішінде 40 симптоммен 21 симптомсыз жағдай. Енді бұл немен байланысты деп ойлайсыздар жалпы? Қандай шектеулер енгізіліп жатыр? Қанша санитарлық бекет қойылды? Осы жайында айтып өтіңізші?
Қазіргі таңда эпидемиологиялық жағдай тұрақтандыру бойынша шаралар қабылданды. Карантиндік шараларды күшейту туралы қаулы қабылданды. Павлодар қаласының айналасында және Павлодар облысының шығатын жерлерде 12 бекеттер орнатылды. Ол Павлодар Рүспен және Павлодар Қашыр, Павлодар Екібастұз, Екібастұз қаласында 3 автобекеттер орнатылды. Ақсу қаласында 2 автобекеттер қойылды. Және де Ақылы Шығыс Қазақстан облысы мен және Май Шығыс Қазақстан облысы бағыттарында автобекеттер орнатылды. Екі облыстың ортасында ғой. Олар өту үшін сонда ПТР тест нәтижесін көрсету керек пе? Жоқ, ПТР тест керек жоқ. Бірақ та термометрия өткізіледі. Және сауалнама анкетирование өткізіледі. Заң бұзушылықтар көп тіркеліп жатыр ма? Сіздердегі мейрамхана, кафе, барлардың жұмысы қалай? Қаулы бойынша демалыс күндері олар осындай нысандар істеуге тыйым салынды. Мысалы, барлық түрдегі азық-түлікке жатпайтын тауарларды өткізетін өзге сауда объектілерінің қызметін тек жеткізу форматында істейді. Және де қоғамдық тамақтану нысандарының жұмысы сағат 8-ден бастап сағат 22:00-ге дейінгі жұмыс тәртібімен тек жеткізу форматында. Және қоғамдық көліктің трамвайлар, автобустар мен жұмыс тыйым салынды. Моншаларды, сауналар, спа орталықтарының қызметі. Яғни бәрі бақылауда дейсіз ғой. Міне, уақытына да біраз шектеу енгізіліп жатыр. Уақытыңызды беріп сұхбат бергеніңізге рахмет айтамыз. Хабарымызды жалғастырайық. Жарайды, мына карантиндік шектеулерді айтып жатырмыз ғой дегенмен де оған қарамастан жиын той томалақ бізде тоқтамай тұр, оны мойындау керек. Өткен бір демалыс күннің өзінде Алматыда 46 мейрамхана, кафе, барлардың түн жарымға дейін жұмыс істеп тұрғаны анықталған. Рейд барысында әлеуметтік желіде видеолар да шығып жатыр. Мына түнгі клубтардың бірі болу керек. Беріңіздерші экранға. Все посетители на 12 этаже. Весь персонал до сих пор на работе. Так, время 23:51. Я. Мне артымны видеоға түсіріп жатыр. Артынша енді мониторын топ тексеруге кіріп, келушілер ғимаратта айналып қашқан видеолар да бар, қазір оны да көрсете жатыр. Артынша енді Алматы қаласы ішкі істер басқармасы мәліметінше 51 азаматты карантин режим бұзған үшін полицияға жеткіздік дейді. Бұл енді анықталғаны ғана ғой, 46. Енді біздің бас қала Нұр Сұлтанның өзінде де талай міне түнгі клубтар істеп тұрғаны белгілі. Міне Алматыдағы жағдай міне. Сәтбаев пен Достық көшесінің қиылысы. Бағыттарғайдың рейдке қатысып жатыр міне. 51 адам дейді полиция бөліміне жеткізіліпті. Ал енді Нұрсұлтанға келейікші. Бізде де мына бір емес 10 рет заң бұзып ұсталған клубтар бар. Олардың да видеосын бере тұрыңыздар. Сөзіміз дәлелді шығу үшін болып жатса егер. Жалпы Жанна ханым, мына нәрсені сұрағым келеді. Жарайды, біз монитор топты осылай рейдке шығады, иә? Осы түнгі клуб болсын, мейрамхананың басшысына нақты қанша айыппұл салынады бізде? Ол субъектіге байланысты. Егер де ол кіші бизнес болса, кіші бизнес болса 230 МРП. Средний болса 320, және крупный болса 1600 МРП салынады. Енді жаңа біз көрсеткен видеодағы түнгі клуб бір емес 10 рет қатарынан ұсталыпты. Жарайды, біз әр барған сайын айыппұл саламыз, басқа ешқандай жаза қолдана алмаймыз ба сонда? Енді қазірше біздің заң бойынша солай болып тұр. Но енді біз өз жағымыздан жаңағыдай осы жағдай туралы ген прокуратураға хабарласқан болатын біз жақтан хаттарда болды, информацияларда болды. Бірақ енді бүгінгі күнде шешілуін күтіп отырық, жаңандай жауып арест жасағанға дейін
енді шешімді жақын арада аламыз деп. Енді расымен Оралбай Мырза, шамамен 600 мың теңге айып бұл. Бір түннен қалатын пайдасы 2 миллион болса, о несі кетіп барады? 600 мың теңге төлеп түнмен жұмыс істеп тұра береді. Бүгін талапты қатаңдату керек шығар расымен. Талапты қатаңдату енді дұрыс қой, бірақ та мына мен енді қазір медицинада жұмыс істемеге жүрмегеннен кейін олардың да кейде түсінуге тырысам. Мысалы, барын салып жаңа мейрамхананы салды. Бір жерлерден өзінің бір жаңағыдай бизнесін ашты. Бәрі тоқтап тұр. Оған ақша жоқ. Оның қарамағында бірнеше кісі істеуі мүмкін. Соларға ақша төлеу керек. Аналар жағасынан алып осылай деді. Сосын менің ойымша олар амалсыздан заң бұзуға жаңа барып тұр. Егер компенсация жағынан, үкімет жағынан болып, мысалы, мына алып жүрген табысың осындай еді, қазір оны таппай атсың, былай көмек болады деп жаңағыдай басқаша бір түрін ойлап шығарса. Сосын егер ол... Яғни қосымша мемлекет тарапынан қолдау керек дейсіз. Қолдау болмаса, мысалы, ол штрафты қалай төлейді, егер өзінің табысы болмаса. Енді мен өзім ондай кафе, ресторан ашып көрген жоқ, бірақ та ішіне кірсең, хан сарайы ондай болмаған қазіргілерде. Қана қанша отырып адамдар. Сосын амалсыз жаңағыдай подпольный дейді ғой, шақырып алып жаңағыдай істеп. Бұл менің айтып тұрғаным оларға тиіспеңдер деген сөз емес. Барлығымыз мынандай қиын жағдайда, мына кейбіреулер түсінбейді, қиын жағдай соғыс емес қой. Бұл соғыстан да жаман. Соғыста сен көресің кіммен соғысып жатқанын. Біздер қазір ауамен соғысып жатырмыз. Қазір осы тұрғанда мүмкін мен жаңағы ауруды... Бір жағынан дұрыс айтасыз, жалғыз кәсіпкердің өзінде кінәлі оғы болмайды. Ол да қанша адамға жұмыс беріп отыр. Айналып келгенде бұл бәріміздің жауапкершілікті сезінуімізде шығар. Біз жауапкершілік сезініп бармасақ, ол кафе істеп тұрмас еді ғой, былай қарасаң. Қосымша айтып кететін болсам, мына жерде дұрыс айтасыз, әрине ол жерде бізде кәсіпкерлерді қолдамасақ, ол кісілердің де өмір сүруге қаражаты жоқ. Одан кейінгі кезекті бір жағын қарайтын болсақ, жеңелде бірнеше ескертулер дейміз. Неге оларға 10 рет ескерту бере береміз? Әрине оларға айыппұлды төлейді, қайтадан ашып, жеңелде сіз айтқан 600 мың теңгені төлейді, күніне 2 миллион түсіп жатса. Одан кейін мында ойлаймын, 3 рет қана ескерту беру керек, 3 реттен кейін ол жеңдегі түнгі клуб болсын, тағы да басқа организация жұмысын жалғастыратын болса, онда лицензиясын алып тастау керек, немесе тағы да басқа да әрекеттерге көшу керек. Одан кейін жеңелде видеода қарап тұрсаңыздар, жастар өте көп барып тұр. Жастардың қарасаңыздар, кальян тартып отыр. Бір кальян аппаратында жастар кемінде 5-10 адам топтасып отыр. Жастардың есінде болу керек. Сіз жаспыз, біздер жаспыз. Үлкен кісілер, 60-тан асқан кісілер, олар созылмалы аурулары бар кісілер, әрбір кемінде бір баланың үйінде бір атасы не бір әжесі, немесе бір атасы мен бір әжесі болуы мүмкін. Сол кісілерді ойлау керек, немесе ата-анасын ойлау керек. Бір кальянда тартқан жас баланың иммунитеті ол күресіп, жеңілдегі температура немесе тағы жөтелді басып тұруы мүмкін, иммунитеті жеңіп тұруы мүмкін. Бір кальянның тартқанның өзінде ол жерде өкпенің тыныс алуын төмендеткізеді бірінші, одан кейін олар бір кальянның жерде басына арнайы өзінің несі бар ғой, қақпақ шақсы, соны ауыстырып отырмайды ғой, ол бірінің тартқанын кемінде 10 адам тартып отырады, ол 10 адамның артқы жағында үйінде кемінде 5 адам бар, ойланыңыз. Сол жерде түнгі клубтың егесі не ойланып отыр, арғы жағын ойлау керек қой. Біздің Қазақстанда бір ренжитініміз, таң қалатынымыз осы мен... амбулаториялық дәрігер ретінде бізде денсаулық сақтау министрлігі бірінші профилактикалық звеноға көңіл бөлу керек. А бізде қазір қалай болып тұр? Бәрі бізде керісінше амбулаторияға бар жоқ, кешіріңіздер, стационарларға, яғни ауруханаларға көп көңіл бөлеміз. Бір науқас жататын болса кемінде 10 күн жату керек. 10 күнге бір науқасқа бөлінетін қаржы неше? Ал ойланыңыздаршы, ал амбулаторияда ше, бізде емханада профилактикалық жұмыстар жақсы жүргізілетін болса, жеңілде айтылған бетперделер, медициналық бетпердені жұмыс жасайтын жастарға берсек. Біз алдында жазғы толқын болған кезде біз жәнде диспансерлік учетта тұратын кісілерге, одан кейін 18 жасқа дейінгі балаларға жәнде мүгедектермен ғана күресеміз. Иә, салдармен ғана күресеміз. Негізгі себеппен күреспейміз. Яғни ол бізге қарай, профилактикаға қарай, алдын алуға қарай мемлекет көңіл бөлсе екен, біз амбулатория дәрігерлерімен тығыз жұмыс жасап бізге мүмкіндік берсе екен, сонда асқынуға дейін біз жеткізіп бес едік.
Рахмет. Дәрігер өте дұрыс айтады. Шынымен де, мына клубқа, түнгі клубқа келген адамдардың көбісі негізі күндіз жұмыс жасайтын адамдар. Олар түні бойы осы клубта отырып, күні бойы жаңағы ұйықтай алмайды, өйткені жұмысқа шығу керек, ұйқылары бұзылады. Адамда ұйқы нормасы орындалмаса, олардың иммунитеті міндетті түрде әлсірейді. Олар күніне міндетті түрде 7-8 сағат түнде ұйықтауы керек. Ал бұлар келеді түнгі сағат 5-6-да ұйықтап, таңғы сағат 7-те жұмысқа шығып кетуі керек. Сол арқылы, мысалы, ол вирусты жұқтырып алуы әбден мүмкін. Сол арқылы ол балаларына да жұқтырып кетуі мүмкін. Ертең балаларын, мысалы, жаңағы балабақшаға апарған кезде, ол жерде ол балада жаңағы вирус болатын болса, ол жердегі бүкіл балалардың барлығына әсер етеді ғой. Оның барлығы ертең ауырып қалатын болса, бүкіл елімізде жаңағы көбейіп кетуі мүмкін коронавирустың инфекция. Рахмет. Жанна ханым, көбінде осы біз енді клубтарды, бір мейрамханалар көрсетіп жатамыз ғой. Тағандай мекемелер бар осы бізде көбінде сақтай бермейтін талаптарды. Қазіргі кезде біздің қала бойынша магазиндар, үйдің қасындағы магазиндар 11-12 дейін рұқсат етілген. Сол магазиндерде істеп жатады кейде. 12-ден кейін де. Одан кейін автомойка дейміз жаңағы, машинаны жөндеп жатады түнгі 12-ден кейін. Олардың арасында да бар жаңа бұзылып жатқандар режимді. Дүкендерге мынандай талап бар ма? Енді жарайды, маска тақпаған адамды кіргізбе деп есігіне жазып қойған. Сен дүкеніңе күніне 2 рет ішіне дезинфекция жұмысын жүргізу керек. Міндетсің деген сияқты. Бар ғой нақты талаптар? Әлде ұсыныс ретінде ғана айтасыздар ма? Жоқ, оны ұсыныс ретінде емес. Алдында жаңа қаулы жазылған кезде барлық алгоритм жазылады. Әр магазин болсын, басқа қандай сфера болсын, бәріне алгоритм жазылады. Қандай талап қоямыз, соны олар ұстау керек. Бірақ та өкінішке орай осы мониторинг шыққан кезде жаңа маскада кимей отыратын кез болады. Санитайзер ол анау совсем ішінде не то, что жаңа дезинсредство. Оны кейде қоймайды да, или просто су құйып қоятын кездерде болады. Енді мониторинг топтар қаншалық жұмыс істей алып жатыр бізде? Заңбұзушылықтар көп пе? Анықталып жатыр? Заңбұзушылық, бұзушылықтар көп. Мысалы, бізде күндіз шығады мониторинг топ, и түнде шығады. Күніне 50-60-қа дейін, 70-ке дейін күніне. 60-70-ке дейін жетіп қалады. Бұзушылықтар әртүрлі жаңдай. Енді соған қарап айтуға болады, что действительно біздің халқымыз әлі де түсінбейді. Мне кажется, егер де қазіргі кезде осындай жағдай болып жатыр, жан-жақта жаңа басқа ел демей-ақ қояйық, өзіміздің жаңағы Павлодар бар, Қостанайымыз бар, сол жақта тіркеліп, күнде статистиканы көріп жатырған жағдайда, кішкене болса да уже сабыр сақтап, мынандай түсініп осындай жағдайды. Енді кез келген, мысалы үшін, Нұрсұлтан қаласының тұрғыны, қасындағы мейрамхана таңғы 3-ке дейін жұмыс істеп жатқанын көрсе, қайда хабарласып, кімге шағымданады ол? Олар бізге хабарласады, ондай кезде... Нөмір қандай, қайда? Әлде 102-ге хабарласады? 102-ге хабарлайды. Жаңа, ол жерге бірінші мобильдік топтың именно департамент полиция шығады ғой. Оларға хабар жеткен кезде сразу олар шығады. Содан кейін олар сол орынға барғаннан кейін бізге уже рапорт түседі. Қасы, бізде WhatsApp әлеуметтік желісінен де сұрақтар келіп түсіп жатыр. Неке кеш арық дейді, өте маңызды сұрақ мен үшін. Семей қаласынан Павлодар қаласына бару үшін пойызбен дейді. ПТР тест тапсыру керек пе, такси бағасын көтеріп жіберді, 5000 болған, қазір 10000 дейді. Бұған байланысты жауап бере аласыздар ма? Енді бұл басқа қала болғаннан кейін, мен білмеймін, бірақ менімше, егер де ол жол жүріп бара жатса, желательно ПЦР-ді осы жерден тапсырып, сол жерде сау екендігін. Бұған дейін мемлекет ішкі реестрде ешқандай талап етілмейтін бізде, ПТР тест. Но енді олар жаңандай, действительно, сол зонаға кетіп бара жатыр ғой. Осы жерден дені сау, ПЦР отрицательный екенін доказать етіп, солай шыққаны дұрыс деп ойлаймын. Ол жақтан да келе жатқан кезде желательно сол жақтан өтіп, солай қалаға келу керек. Өйткені қазіргі күнде бізде күніне 5-7 жағдайға дейін тіркеліп жатыр. Завазные случаи. Россия болсын, жаңа Восточный Казахстан болсын. Сіз қосымша қаулы шығарған жоқсыздар ма? Мысалы үшін қазір қызылсықта тұрған Шығыс Қазақстаннан Нұр-Сұлтанға келетіндер үшін. Олар жоқ, біз өзіміздің қаламызда шығармаймыз, олар сол жақта шыққан. Сол жақтан шығады. Мысалы жаңа сіз айттыңыз ғой, қаулы бойынша ол жақта жаңа блокпост қойылып жатыр. Жаймен жай просто шығара бермейді ол жақтан. Бізден баратындар қашы? Бізден баратындар ПЦР тапсырып шығу керек біздің қаладан. Яғни ода міндеттеліп жатыр. Шығыс Қазақстан деп қалды, қазір меніңше қызыл сызықта тұрған ол Шығыс Қазақстан ғана ойлаймын. Жоқ, Северный Қазақстан. Ол да енді. Ол да кірді. Өйткені осы 3 күн бұрынғы деректі қарағанда 494 адамның
тең жарыс Шығыс Қазақстан облысында тіркелді коронавирус жұқтырғандар. Бірақ сол шығыстың өзінде де той-томалақ тоқтамай тұр. Бір-екі күн белгілі спортшыларыны, әншілер өзінің әлеуметтік парақшасында жариялап жатқан семейде тойда жүрміз деген сияқты. Жалпы осы ашық алаңның өзінде қанша мәрет айтамыз. Маска тақ дейміз, шектеулер енгізілді, қашық сақтандар, адам көп шоғырланған жерге бармаңдар деп. Құлақ асып жатқан ешкім жоқ. Бір тағы бір жағдайы, мысалы елбасына түскен мына қиын жағдай біреулер үшін нан. Жаңағыдай ақшасын таксидің, например, бұрын пәленше төлейтін едік, қазір түгенше деп жатыр. Енді сұраныс болған айна әрине көтереді ғой. Масканың өзін көтеріп жіберді кезінде. Иә. Дәрілердің бәрі жоқ болып шықты да, ақырында жаңағыдай тасы. Енді олардың жеген желім болып бәрі ұсталып жатыр. Бірақ та әлі ұсталмағандары қанша. Ана қай жерге барсаң да, семейдегі той міне. Емдеу үшін бірнеше алғы инжирдің бағасын көбейтуі имбирдің. Сосын сияқты енді қазір бұны интернет қарап отсам, есектің сүті ем болады деп тағы біреулеріне шығарып жатыр. Иттің майы деп мен өткенде Қарағанды облысында айтып жатыр. Осы иттің еті де керемет, майы да керемет екен, соның ішінде ауырмайды екен деп. Енді құйрық байдың өзі қанша қымбаттады, көріп отырсыз ғой. Ол енді жылдағы жағдай ғой. Зейнетақы көтерілсе де азық-түлік қымбаттайды. Енді ол тәртіпсіздік, тәртіп болмаған жерде әрқашанда былық болады. Тәртіп болатын жерде, мысалы, бірақ бұл қазақ, тек қана қазақ деп айтайын десең, дүниежүзі солай. Қазақтың көкесіндей болып отырған жерлер бар кәдімгі, Европаның дамыған жерлері. Солар құрып жатқанда, біз одан да сақ болайық деудің орнына, қазір біреуге айтсаң, мен енді жұрттың арасында отырам, сонда келіп айтып отырады жаңағыдай. Ой, ол түкті емес, оның бәрін шығарып жүрген үкімет, халықты өлтіру керек. Деген неше түрлі, оны есіп жүрсіңдер ғой. Самолет ұшып кетсе, үйге қашып кіріп, ұшып жатыр деп айқайлап жататындар бар. Вот, неше түрлі жағдайлар, ойбай, ананы әдейі, неге бармаңдар вакцинацияға. Оған барсаңдар, сендерге Қытайдың чипін салады. Енді қазір әлеумет желіге ешқандай шектеу болмай тұр ғой. Кімге жазғысы келеді, соны жазады. Айтайын дегенім, адамда бір логика болу керек, ойлау қабілеті болу керек. Мыналар не айтып тұр деп, негізі медицинаға жүгіру керек қой. Емшілер құтырып. Қандай жағдайда ресми ақпаратқа сену керек? Иә, айтылған сөздер. Енді бұған сенбейтін себебі бірінші кезде қазаға сөзіңіз аузыңызда бізге хабарласқан көрермен бар екен тікелей эфирге. Қайырлы кеш. Иә, естіп тұрмыз, сұрағын жолдай беріңіз. Алло. Естіп тұрмыз, тікелей эфирде сұрағын жолдасаңыз. Неге түкеншілерді, мен пенсионермін, түкенім бар. Если кімдер без маски кірсе, клиент, покупатель, неге мені должны штрафовать эту гарет 600? 600 мыңға штрафовать керек. 83 мың емес. Түсінді, бұл кісі айтады енді, дүкенім бар дейді. Адамдар маскасыз дүкеніме кіреді, бірақ неге айыппұлды маған салады дейді. Енді дүкен кімнікі бұл жерде сұрақ? Дүкен кімнікі? Жәңгелдегі кісінікі, ол кісі өзінің дүкеніне кімді кіргізеді, кімді кіргізбейді. Осындай жағдайда ол кісі кез келген келушіге тыйым салуға құқылы ба? Ренжімесін. Басқа ма дүкенге барсын? Неге? Әрине, өзіңіз кіргізбеңіз ешкімді. Өзіңде сақтау керек. Бұл сен клиенттен айырылғысы келмейді ғой. Ол енді бір 1000 теңге үшін денсаулықтан айырылудың қажеттілігі жоқ, иә? Одан кейін жәңгелде мына видеоны көріп, қарап тұрсаңыздар, бір қарапайым халықтың көбісі кімге еліктейді? Біз қазіргі сондай бір хит болып тұр дейді ғой, әншілер, өнер жұлдыздары. Осы өнер жұлдыздарын айтқым келеді. Мәдениетті болып жүріп, мәдениетсіз қылықтарыңызды тыйыңыздар. Бұл өте ұят нәрсе. Қанша тойға барып жүрсіздер, қарапайым халық бір сізді көреді де, жәңгелдегі әншілеріміз аттарын ұмыттым. Осы кісілерді артынан айтады. Осылар барып жүрген ғой бұлар. Бұлар ауылмайды ғой. Абдуллиді көріп қалдым мен жаңа. Иә. Осы мәдениетсіз қылықты тыю керек. Бұл кісілер біз мәдениеттіміз деп айтады ғой. Сол себептен бұл кісілерден біз өнеге аламыз. Қарапайым халық осы кісілерден алады. Қою керек. Хабарымызды жалғастырайық. Енді айтып жүрміз ғой, бұл коронавирустың алдын алудың бірден бір жолы ол маска тағу деп. Енді бұның өзін 2 сағат сайын ауыстыру керек екен.
бірінші толқында бағасы қалай қымбаттаған білесіздер. Ақыры президенттің өзі араласып, бұл іске бағасын арзандатындар деді. 60 теңге болды. Бір Ақжолтай жаңалықты жеткізгім келіп отыр. Енді 26 теңгеге арзандапты. Бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің мәліметінше, дәріханаларда шынымен осынша теңгеге арзандады ма? Тілшілерім біліп көріп еді, экранға қарайықшы осы жерде. Маска бар ма? 50. 50? А что, не дешевле еще? Нет. Еще указа не было. Так. Саламатсызба. Маска бар ма? 50 теңге. 50 теңге. Арзандады деп отыр еді. Сол ма арзандағаны? Қанша? 5 берсеңіз. Масканың бағасы 20 теңге болды деді ма? Сондай деп отыр. 26 болады деген, келген ұшайын. Маска бар ма? Қанша теңгеден? 60. Енді қаулы бүгін шықты, енді арзандайды деген ойдамыз. Бірақ енді ең басы 60 теңгеден жоғары емес екен. Бірінші шектік бағаны сақтап келе жатыр. Енді тек қана дәріхана емес қой, бұл өзі бетперде. Қазір кез келген мекемен кіре берісінде осын азық-түлік дүкені, сауда орындарының барлығында сатылып жатыр ғой. Бірақ жауаптылар тек қана осы дәріханаларды ғана қадағалай ма бізде? Әлде барлығы бірдей сақтау керек болса бағаны шектік? Барлық жерде бірдей сақтау керек, одан аспау керек, жаңа қойылған предельная цена дейді, одан аспау керек. Ол дүкен болсын, сауда орны болсын, барлығы. Қай жер болсын, да. Сонда шынымен 26 теңге бола ма бізде? Енді қаулы шықса, қаулы шықса солай болады. Енді қазір матадан жасап сатып жатқандар да бар. Сон осы бір жуба бүтіктеп қайта кие берген қаншалық дұрыс? Әрине дұрыс. Бізде қазір қарасаңыз, медициналық масканың өзінің көрсеткіштері де бар. Себебі ол екі қабатты болады, немесе тағы оның құрамында арнайы талшықтары болады. Ол кезде кейбір бронхиалды астмасы болуы мүмкін, немесе тағы да бір аллергиялық сол не ғой? Құрамындағы бір химиялық элементке аллергия болатын болса, онда оған уже қарсы көрсеткіш, сол себептен қолдан ХБ, айтамыз ғой, ХБ матадан тігілген масканы өзі тағуына болады. Міндетті түрде оны жуып тұру керек, жиірет, одан кейін үтіктеп тұру керек. Әрине, оның да өзінің несі бар, қауіпсіздік қорғанышы бар. Айтпақшы, мынаны сен сұрағым келеді. Қазір өзі елді көресің ғой. Біреу мына көк жағын сыртқа қаратып тағады, біреулер кезінше ішке қаратып тағады, тіпті бір екі министрден де көрдім, көк жағын ішке қаратып тағып жүрген. Қалай тағу керек өзі? Ешқандай талап жоқ қой, әсер жоқ шығар? Талап жоқ. Жоқ, бірақ енді талап әрине жоқ, бірақ сіз өзіңіз тағып көргеніңізде, мына бауы тұр ғой, бауы тұрған сыртқа қарай, жоқ, сыртқа қарай болу керек, сонда сіз тақсаңыз. Яғни көк жағы сыртқа қарай ғой. Көк жағы сыртқа, одан кейін астында пластикалық темір сияқты несі бар, ол үстіне болу керек. Мұрнымызға сай жасап аламыз, одан кейін мына қараңызшы, мен сізге көрсетейін. Мында бауы тұр ғой. Бау сыртынан тұр. Сырттан жапса қалай болады? Ал сіз бауы тұрған клей ашық қалады. Иә, ашық қалады. Сол себептен міндетті түрде мына жақтың бәрін жауып тұру үшін бауы сырттан қыстырылған болу керек. Қолыңыздағы бауды қарап. Ал енді көшеде байқасаңыздар, біреу осы масканы, біреу егіне тағып жүреді. Ол дұрыс емес. Біреу аузын ғана жауып жүреді, мұрын ашық. Ол дұрыс. Негізі ол мұрынмен бірге жауып керек емес пе? Мұрынмен бірге, мына жаңа как раз жаңағы жабысатын жері бар ғой. Мұрын сүйегінің үстіне бекітілетін несі бар. Бірақ тыныс алып аузын ғана жауып жүреді. Әрине, бұл жерде біз сырт көшеде жүрген немесе тағы медициналық мекемеде жүрген кейбір кісілер болсын, жастар болсын, масканы шешеді. Ол не себептен? Жеңіл айтқанда астмасы болуы мүмкін, немесе кейбір кісілердің үлкен қарт кісілерді көбінесе танауы кішкентай болуы мүмкін, сол кезде тыныс жетіспейді. Ол кезде әрине ол кісіге шешуге рұқсат береміз. Кейде өзіміз қабылдауда отырған науқасқа да ол айтады, мен қысылып жатырмын, мынаны шешсем қалай болады деп. Ол кезде енді біз науқастың денсаулығы біз үшін маңызды. Ара қашықтықты сақтаймыз, бетпердені шешуге рұқсат береміз. Иә. Ал енді қанша уақытта бір ауыстырып отыру керек? Бұл жерде де пікір әртүрлі. Әр 2 сағатта ауыстырып отыру керек. 2 сағат, 3 сағаттан аспау керек. Иә. Енді мүмкіншілігіне қарайды да, соны әрі. Мен байқағаным, сол 2 сағат сайын ауыстырып жүрген адам көрдіңіз бе? Мен соны көрген жоқпын. Так, 2 сағат болып қалды деп ананы алып тастап атқанын көрген жоқпын. Алып алады да қалтасынан. Әрі кетсе пыс-пыс деп спиртті нетіп жіберіп тұрып, жаңағыда қайтадан енді тағып алып жүретін. Енді талапты сақтайтын, әр 2 сағат сайын ауыстыратын ол біз медициналық мекеменің жұмысшылары, себебі бізді тексеретін арнайы кісілер бар сол жердегі мамандар. Ал қарапайым халық, ойланыңыз, 60 теңге деп тұр. Күніне әр 2 сағат сайын ауыстыратын болса, кемінде 10 сағат, 8 сағат.
бізге жеткілікті, әрине жеткілікті. Әзіргі уақытта жеткілікті. Енді ертең өршу болған жағдайда оған ешкім сұрақ тұрғындарға да қойып көріп едік біз. Қанша сағат сайын бір ауыз сұрасыз, қалай тағасыз деген сияқты. Экранға беріңіздер. Ұстанып қалтамда запасының ойым бар. Заправкада 40 теңгеден алдым. Біз 2 сағат сайын ауыстырамыз. Ауыстырып тұрасыз. Сумкамыз да бар. 25-30-50 әртүрлі әр аптекада. Центр торговый, ана сонда кием енді, амал жоқ. Мен өзім пенсионермін шын айтқанда. Оған ақша шақ келмейді енді. Шын айтайын енді. Масканы әртүрлі, кей жерде 100 теңге, кей жерде 80 теңге. Яда неде дәрді тағам жаңағы, жұмыс орнында жаңағы, магазиндер кіргенде міндет бірді. Амалында далада жүрген кезде ауа жұту керек, не жұту керек. Өзі басым 3 күнде ауыстырдым. 20 теңгеден да. 1 сағат. Да. Күнде қанша маска кетеді сонда? Білмеймін, бір 3-4 маска кетеді. Негізінде ауыстырам, біреу бір сағатта дейді. Негізінде медицина... Сағат сайын ауыстырған маскаға ұқсамайды дейсі ғой. Иә, ана кірі жоқ. Жалпы осы далада, таза ауада жүргенде маска тағу қаншалықты қажет? Негізі бірақ дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының айтуы бойынша ашық алаңда, табиғи алаңда жүрген кезде бетперденің қажеттілігі жоқ. Тек қана топтасқан осындай мекемелерде отырғанда, немесе жеңілдегідей бір автобустардың ішінде ол кезде тағу міндетті. Жанна ханым, бізде сондай талап бар ма? Далада жүргенде де маска тағып жүрген міндеттісің деген? Бізде жазда жаңа жаппай бәрі ауырған кезде осындай қаулы шыққан етін. Далада да, іште де, өйткені сол кезде енді білесіздер массовый вспышка болды. Сондай қаулы қалай шығаруға дұрыс келді. Қазір қалай полицейлер айыппұл сала ала ма көшеде маска жоқтарға? Салады. Қазір талап әлі де күшінде деген сөз. Әлі де талап солай. Жақсы. Бұл тек маска ғана емес, онымен қоса жаңағы дұрыс тамақтану арқылы иммунитетті көтеру керек. Яғни біз мысалы күнделікті жеп жатқан тамақтарымызда көкөністер көп болу керек. Онымен қоса С витамині мен Д витамині көп болу керек. Қазір мысалы ауа райына байланысты бізде осы мысалы Нұр-Сұлтан қаласын алайық та, Д витаминін біз күннен ала алмаймыз. Өйткені бізде күн жоқ былай айтқан қарағанда. Күнделікті жаңағы профилактика ретінде бір тамшыдан күнделікті әр адам қабылдап отыратын болса, оның өзі осы вирустан өзін сақтауға бір жағынан иммунитетін көтеруге жақсы. Жаңағы витаминдерді айтып отырсыз ғой. Иә, С витамині болсын. Немесе жаңағы балықтың мысалы құрамында Д витамині бар. Немесе жаңағы жұмыртқаның, бірақ ол Д витаминін алу үшін өте көп жұмыртқа тұтыну керек. Онша тұтынғанша жаңағы аптекадан аса өте ыңғайлы болады. Одан кейін қосып кететін жағдай қазір қарапайым халықта медициналық бетпердені және антисептиктерді олар жаттап алды. Және тамақтануды да жаттап алды. Одан кейін осы мен қосымша айтатын жағымсыз әдеттері дейді ғой, шылым шегуді тастау керек біз. Одан кейін артық салмағы бар кісілер салмағын қалыпқа келтіру керек біз. Және де артериалық қан қысымы бар, қант диабеті бар кісілер не істеу керек? Базисный терапия дейді. Яғни емханадан, жергілікті емханадан тегін берілетін дәріні ай сайын міндетті түрде өз уақытымен ішіп тұру керек. Біз көп жағдайда осы нәрсені қалдырып қойып отырдық та. Қандай дәрілер тегін беріледі өзі бізде? Артериалық қан қысымы бар адамдарға әрине өте көп дәрілер береді. Тұрақты тіркеуде тұруың керек. Тұрақты тіркеу болу керек, әрине, және диспансерлік тіркеуде алыну керек. Мен осы жаздың кезінде өршу болған кезде шылым шегетін қанша жас адамдар болсын, үлкен кісілердің көбісі шылым шегуден бас тартты. Себебі ол кісілерге жақсы түсіндірсең, ол кісілер бас тартып дұрыс өмір сүру салтын өзгертіп жатқандар бар. Кей адамдар бар, артық салмағы бар, олар көбінесе осы диета дейді та, жаңағы диетаны ұстап, өздерінің иммунитетін түсіріп алады. Оларды негізі дұрыс бағдар беру керек. Маман, мысалы, диетолог маман дұрыс бағдар берсе, немесе олар өздері жүгінетін болса, жаңағы ашығу емес, дұрыс тамақтанып, мысалы, күніне 5-6 рет тамақтанып, оның ішінде ақуыз болсын, көмірсу болсын, май болсын, барлығы өз нормасымен болатын болса, оларда иммунитет түспейді. Керісінше көтеріліп, осында вирусқа қарсы тұратын болады. Рахмет. WhatsApp әлеуметтік желісіне сұрақтар келіп жатыр. Екеуіне тоқталайық. Кеш жарық дейді, масканы 50 данасын 30 теңгеден алдым. Соның 21 данасы жарамсыз болды. Осылай арзанға сатып алғанша дұрыстап 60 теңгеден алған дұрыс деп есептеймін дейді. Осындай көз бояушылық неге керек дейді. Жазып жатыр енді. Көтерме бағамен алған ғой енді оралған. Иә. Бағасы арзан болса енді сапасы да сондай бола ма деп уайымдап отырғаны ғой. Бұл алған баға
осы жақында болуы керек. Өйткені, мысалы, егер аптекадан алатын болса, енді ертеңнен бастап қой, бүгін енді 60 теңге болса, ертеңнен бастап барлық жерде жаңағы 20-25 теңгеден, 20 теңгеден болатын болады. Мысалы, енді олар бұлар аптекадан алмаған болуы мүмкін дәріханадан. Мысалы да, қай жерде сатады, қай жерде арзан. Жарамсыздық туралы ғой енді. Ішінде енді талай 21 данасы жарамсыз болып қалды дейді. Мүмкін жіп үзілген болып шыққан ба? Білмейміз ғой әртүрлі. Ол кезде шағымдан алады ол қайтадан барып, былай қарасақ. Жаңадан байқап қалдым WhatsApp-тан біреу. Бәрі көз бояушылық деп жазып отыр. Иә. Әлсен бит халық. Бұның бәрі ол тапсырыс, ол әдейі сүйтіп отыр, бүйтіп отыр. Негізінде енді оның қандай адамдар екенін түсінбеймін. Дүние жүзінде осындай қысылшы болып жатқан кезде мынандай жағдай болып жатқан. Жастар ауырып жатыр қазір. Бұрын қарттар 65-тен асқандар шықпаңдар деп қорғауға жататын. Енді қазір жастар. Жастардың ауыратыны жаңа иммунитет дейміз. Қозғалмайтын адамға қайдан иммунитет болады? Мысалы, бізді бала кезімізде үйге кіргізбейтін. Мамам шыбықпенен бүйтіп шығып алып тұрып, өзенде суға түсіп жатқанда кешке қарай сағат 11-лерде жаздың күні қуып алып келетін үйде отыр деп. Қазір шыбықпен үйден қуып шыға алмайсың, шықитып отырады. Дене қозғалысы жоқ, гиподинамия. Сосын гиперопека. Құлап қаласың, бүйтпе де сөйтпе, соның кесірі мына жастарға. Мен военкоматта бір кездерде, ерте кездерде не деп отырдым? Призывная комиссияны. Сонда кірген жаңа жастардың ішінде көбі 50% жарамсыз болып шығатын. Военком айтатынды, 100 кісі өтті, айналайын, соның ең болмаса 70-ін берші маған армияға жетпей жатыр деп. Қазір өткенде оқсам 90% дейді. Жаңа призывная комиссиядан. Сондықтан дене қимылы. Сосын ана кімнің өзі айтқан, Гиппократтың өзі айтқан, ішкен тамағың өзіңнің дәрің болсын деп. Біздердің алдымызға қойды ма? Енді ол басын өтпеген адам сенбейді ғой. Сенбеушілік болады. Енді қазір біреуге гигиена сақтап жүр десең, неше түрлі айтады. Енді ауру болсын болмасын, гигиена сақтап, қолын жуып жүргенің өзіңе жақсы ғой жалпы, таза жүргенің. Одан бөлек мына ПТР тест айтып жатырмыз ғой. Сен коронавируссың ба, жоқ, тұмаусың ба, анықтаудың бірден бір жолы ол ПТР тест тапсыру. Осыған байланысты енді мұңын айтып жатқандар көп, бағасы қымбат деп. Осыған байланысты да біз соңғы жаңалықтарды өздеріңізбен бөліскіміз келеді. Бұрын 18 мың болса 9 мыңға дейін төмендетілген. Бұл жерде де Олимп, Индиво 9 мың теңгеден аспайтын бағаларды белгілепті. Сұңқар, Айгерім бұл жекелеген зертханаларда 6 мың мен 7 мың теңгеге дейін төмендетіліпті. Жанна ханым, расымен төмендеді ғой баға? Иә, төмендеді. Оның ішінде тағы да осы Национальный центр экспертизы деген бар. Ол жерде 8025 теңге. Ақылы түрде, егер де тапсырып жатын болса, абылай эпидемиологиялық жандай по эпидпоказаниям дейміз, профилактическая цельмен олар госзаказбен мысалы бесплатно өткізеді. Мысалы, бір ошақта ауырған жағдай болса, барлық сол қарма қатынаста болған адамдарды бесплатно. Иә, сақтансаң сақтайды дейді, қорғанып жүргеніміз өзімізге жақсы. Бірінші керек, бірінші кезекте денсаулық өзіңе керек қой. Ауырмайық, ел аман, жұрт тыныш болсын. Сау болыңыздар.